Жер бетіндегі ең ұзақ түн желтоқсанның 22-сі, ал ұзақ күн маусымның 22-сі. Ал ұлыстың ұлы күні 22-ші наурызда күн мен түн теңеледі. Оған дейінгі 5 күн 5 қонақ аталған. Немесе ұзын сары деп те атап жатады. Бұрынырақта ата-бабамыз ұзын сары келді деп бекер айтпаған. Күн ұзарар шақты қазақ жуанның жіңішкеріп, жіңішкенің үзілетін уақыты дейді тағы. Осы 5 қонақта құмалақ батып, қар кетуі тиіс. Көктемнің соңғы қары қазақ айтып біліп айтқан мұны. Ханның басын хан алады, қардың басын қар алады дейді. Оны құс қанат деген бір мезе жауап өтеді, қар болады. Сол қар бір рет жауап өтеді, осы 5 қонақта. Сонымен сол қарменен бірге, бұрынан жатқан қардың барлығы еріп, ұшып кетеді.